Berkbay. Körş. Саламатсыздар ма, құрметті Әзіл Сұлтан музейінің жазушылары және де көрермендер. Бүгін халықаралық, бүгін 18 мамыр халықаралық музейлер күні. Соның қарсаңында Әзіл Сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорық музейінің экскурсия және насихат бөлімі сіздерге өзінің онлайн экскурсиясын ұсынады. Оны жүргізуші мен осы бөлімнің қызметкері Садуақасы Данияр. Осылай осы бүкіл бөлімнің қызметкерлерінің барлығы өздерінің осында қысқаша экскурсияларын сіздерге осы көрсетілім барысында көрсетіп өтеді. Біздің алғашқы бөлімімізде Қожа Ахмет Яссауидің кесенесі туралы жалпы мәлімет беріледі. Сонымен қатар осы Яссауи бабамыздың кесенесінің қасбет туралы айтатын боламын мен. Ары қарай осы бөлінген тақырыптар бойынша қалған осы музей бөлімінің қызметкерлері сіздермен таныстырып өтеді. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін рахмет сіздерге. Және де әріптестер көріп отырған болса, барлық музей қызметкерлеріне бүгінгі музей күні құтты болсын деп айтамын. Барлықтарына шығармашылық табыс тілеймін. Құрметті көрермендер, қазір мен Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің қас бетінде тұрмын. Оңтүстік порталының маңында кесене шында да кесене адамзат қолынан шыққан бірегей өнер туындысы. Бұл жалпы архитектура ғылымының өзі, осы өнердің өзі адамның былай ойының, санасының өсуін келесі бір үлкен сатыға көтерілген керемет көрсетеді. Осы архитектура өнері, сәулет өнері. Себебі бір ғана құрылыстың бойында бірнеше ғылымның, бірнеше әдіс тәсілдердің, бірнеше инженерлік шешімдердің түйіскенін көруге болады. Кесененің жалпы өлшімдері ұзындығы 65 метр, ені 45,5 метр, биіктігі ең биік нүктесі 41 метр кесененің. Бұл 14-ші ғасырда Орта Азияның бас қолбасшы Әмір Темір Көрегеннің бұйрығыменен салынған кесене. Бұл кесенен Әмір Темір Көреген өзінен 2 ғасыр бұрын өмір сүрген күллі түркі жұртының рухани көсемі Қожа Ахмет Яссауиге арнап салған. Яссауидің өзі қайтыс болған кезде кішкентай ғана екі бөлмелі кішігірім кесене болған. Ол кесененің төбесіне 2 ғасырдан кейін Әмір Темір Көреген осы теңдессіз құрылысты салды. Енді Яссауидің тұлғасы біздің тарихымызда өте маңызды. Жалпы біздің тарихымызда ғана емес, әлемдік деңгейде оны қазір ғалымдар оқып, зерттеп, дәлелдеп жатыр. Әлемдік деңгейде бұл кісінің орны бар тұлға. Енді мына түркі жұртының тарихында, мәдениетінде орын алатыны бұл сөзсіз. Керемет өзінің қойып тұрып орын алған. Енді біздің қазақ халқының енді айтпасы да түсінікті. Мұнау Сәкен Сайфуллин айтады, жалпы біздерде, қазақта бізде жыраулар институты бар. Сол жыраулар институтының қалыптасының басында осы Қожа Ахмет Яссауидің хикметтері бар деп айтады Сәкен Сайфуллин. Енді Яссауидің кесенесі негізінде бітпей қалған құрылыс Әмір Темір Көрегеннің 1405 жылдары Қытайға жорық алдында отырарда дүние салғанын білеміз бәріміз. Кенетті дүние салғанын бәріміз білеміз. Соған байланысты кесененің құрылысы бітпей қалды. Оны бітпей қалған мынау күмбез аркасының астындағы, арканың астындағы мынау құрылыс сатыларынан көрініп тұр барлығы. Мынау құрылыс сатыларын қараңыздар, ағаш құрылыс сатылары. Мен қазір жақындап барып сіздерге көрсететін боламын. Міне осы құрылыс сатылары. Негізі кесененің құрылысы үш кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңі 12-ші ғасырдағы салынған кішігірім кесене болса,
саған да болса, екіншісі, мынау Әмір Темірді көрген, Әмір Темір көрген заманда жүргізген құрылыс жұмыстары, және де 16-шы ғасырда мынау Абдуллахан 2 қала уақытша Абдуллахан 2-нің қолына өткен кезінде ол осы ғимараттың құрылысын бітірмек, бітіріп тарихта өзінің атын солай құрылыс жерін қалдырмақ болады. Және соның құрылыс іздерін көруге болады. Ол мынау тұрған анау ойық, мынау ойықтың үстінде төбесінде анықтап қарайтын болсақ, міне анықтап қарасаңыздар, анықтап қарасаңыздар, осы ойықтың төбесінде тағы да бір арка тұр. Міне анау арка тұр. Осы арка өзінің бұрынғы ескі аркасы. Мынаның ішінде кіргізген сол Абдуллаханның кезіндегі арка мынау. Анау артында мынау жазуларды көрінбей қалған, көрдіңіз ба? Анау ақ үлкен-үлкен ақ түсті кірпіштерменен әлі әл-мүлкі лилля деген жазу қалып қойған осы арканың астында. Сосын мынау тұрған мынау мұнарадағы мынау рамкаларды көріп тұрсыздар, шаршы рамкаларды қараңыздар, көтеріліп келеміз да, сосын мына жерге келген кезде рамка бітеді. Енді анықтап қарасақ, екеуінің алла оттенкілеп түстер екі бөлек. Мына жағы шамал аштау болса, ана жағы тоқ болып келеді. Және де мынау тұрған құрылыс сатылары. Міне мына жерде сол 14-ші ғасырдан қалған құрылыс сатыларының іздері тұр. Міне мына құрылыс сатыларының бәрі 14-ші ғасыр. Ары қарай жоғары қарай міне көтеріліп кете береді, 16-шы ғасыр. Міне міне бұл құрылыс сатыларының өздері қазір бізде экспонат есебінде, құнды экспонат есебінде бұның әр қайсысы қорғалады біздің музей тарапынан. Міне осы құрылыс сатылардың, бұл не үшін құрылыс сатылары дейміз, өткен мына кірпішті қалап келе жатқан кезде, енді ол уақыттарда қазіргідей техника болмаған, бірақ ол уақыттағы адамдардың мынау сонша ақылдылығы, соншалықты мынау кірпіш қалап бара жатырып қабырғаның арасына бірдеңеде мынандай бүрінлер қыстырып кететін болған. Оның төбесін кірпішпенен кірпіш қалап төбесінде осылай былайша айтқанда фиксировать етіп, және осылардың төбесіне тақтай төсеп, ол тақтайдың үстінен шығып алып ары қарай кірпіш қалап кете беретін болған. Міне кезең-кезеңімен міне қараңыздар, міне осы құрылыс сатыларын үстілеріне тақтай төсеп, осылардың үстіне кез келген биіктікке көтеріліп кете беретін болған. Міне бұл енді не үшін бұл қалып қойды, себебін айттық. Жаңа біз Әмір Темір көрген қайтыс болуымен қалып қойды, және де мынау кірпіштер қалданып болғаннан кейін мынау қаптау жұмыстары жүру керек болған. Сол қаптау жұмыстарын қаптап келіп, ақырындап төменге қарай осылардың бәрін қырқып түсу керек болған. Ақырындап қаптап төменге қарай қаптап келе бер, жоғарыдан бастап қаптайтын болған. Және де осы мынау тұрған ағаштардың өздері, сол қапталған кірпіштің өзін, осы алғашқы діндері тұр ғой, ағаштың діндері, осылардың өздері анау мынаны қапталған кірпіштерді ұстау қызметін атқаратын болған осылардың өздері. Мына жағында міне қараңыздар, сосын жоғарыда анау тұрған тартылып тұрған тростарды көрсетсем мен сіздерге қазір, міне сталинок тростар тартылған. Бұл бертінде жасалған, кейінірек мынау өзен сулары көтеріліп, және де мынау кесененің батыс, мына оңтүстік батыс мұнарасы, мына оңтүстік батыс мұнарасы 1 метр 1.5 метрге дейін шалқайған. Сол тұста жасалған амалдары мынау. Мына тростары міне. Дегенмен бұл құрылыс сол уақыттағы құрылыс саласында жетістіктің бәрін бір өзінің бойына жинақтап білген. Қаншама жылдың тәжірибесі жатыр бұның бойында. Мынау ирандық стильменен осы жергілікті түркілік қарахандық стиль үйлескен бұл құрылыстың бойында. Және де мынау кірпіштерін атап өту керек, міндетті түрде кірпіштері өте жоғары сапада жасалған. Мына кірпіштері мынау ғалымдардың есебі бойынша кірпіштері мынау М500 деген цемент бар ғой, сонымен бірдей мықтылығы. Бұл 1 квадрат сантиметрі 500 килограммға дейін салмақ көтере алады деген сөз. Кірпіштерді мына Сауранда жасаған, осы қаланың маңында Қызылорда тас жолының бойында осынан 40 шақырым жерде Сауран қаласы, ескі көне Сауран қаласы орналасқан. Сол Сауран қаласының мына топырағының құрамындағы мынау химиялық заттар
осы материалға өте сай келіп тұрған кірпіш жасағы өте бейім болған. Сондықтан енді ол уақытта зерттеген жер қыртысының бәрін топырақтың құрамын әбден зерттеген сол сай келгеннен кейін сол жерден алып кірпіш жасаған. Кірпіш жасау үлкен бір процесс бұл да. Әуелі алып сол лайды алып ыдысқа үлкен мыс ыдыстарға салып жуған немесе сол жерде шұқыр қазып соның ішіне көп мөлшерде су құйып оны аяқпен әбден илеп сосын ертеңіне келеді да анау қалғып шыққан суды ана тұзды суды төгіп тастап сыртқа қарай қайтадан жаңасы таза су құйып тағы да процесс бірнеше рет қайталап сол арқылы мынау топырақтың құрамындағы тұздың бәрін шайып шығарған. Әбден шайып шығарғаннан кейін кірпіштерді оны бәрін алады да бір қыс тоңдырады, бір қыс бойы жатқызады. Анау кірпішті тоңған кезде мынау қопыс дейді ғой, ана қазақ айтады ғой, жерді жүз айда жүз алмай жер күз айда күз айдамасаң жүз айда дейді. Сонда бір қыс қыстаған топырақтың құнарында сапасы өте жоғары болады, өте жоғары болады. Сол әбден жуып шайып сосын бір қысқа қыстатып алған бір тоңдырып алған осы лайдан көлемі 25-25, қалыңдығы 5 сантиметрлік кірпіштер жасап оны 1000-1050 градустық пештерге өртейді. Кейбір мынау күмбез жасайтын кірпіштерді оларды жасаған кезде сол лайдың құрамына мынау ешкінің мынау көбіне мынау жылқының мынау жал құйрығы бар ғой, соны турап салып лайға араластырып кептіріп сосын барып отқа өртеген кезде анау қылдың қылшықтың бәрі өртеніп кетеді да кірпіштер былай термостойкий деп айтады, поралар пайда болады ішінде. Сонда сыртқы температураны ішке жібермейді, ішкі температураны сыртқа жібермейді. Былайша айтқан кезде бойына алған ылғалдық басқа температураларды өзінің бойында ұстап қалатын болған. Негізінде ең мықты кедергі ауа ғой. Біз екі қабат етіп терезе саламыз, термос деген нәрсе бар. Термостың сыртқы былай несімен ыдысы сырты іші мен арасында бос кеңістік бар, ауа кеңістігі, сол ауа мықты кедергі болады. Міне сол кірпіштердің арасындағы поралардың арасындағы ауа сыртқы температураға өте керемет кедергі болады. Соның бәрін ойластырған. Сол үшін мына кірпіштер, біздер қазіргі жасап жатқан кірпіштер, олар мына суға шыдай алмайды ғой. Мына суыққа деформация болады, күн жылыған кезде температура түскенде көтерілгенде деформацияға түседі да үгіріле бастайды. Бұл кірпіштерге онда процесс жүрмейді, үгітілмейді бұл кірпіштерге. Енді осы кірпіштер дене кешенінің құрылысы бойында мынау кейіннен енді айтып жатады ғой николаевский кірпіштер деп, сол кірпіштерді көруге болады. Ол кірпіштер мынау жауын жауған кезде бірден көрінеді, олар суланып немесе тұз шығып ағарып тұрады. Міне осындай үлкен процесс. Сол арқылы мынау керемет алдын ала жасалып қойған жоспарменен осы кешене құрылысы жүріп жатты. Міне ғажап кесінде енді мынау қас беті қапталмай қалған, мынау қазір қапталған жағын көреміз. Қазір жақсы бір фонға келіп алайық. Мына кешеннен қапталған шығыс фасады және солтүстік порталын көресіздер, онда жазулар, эпиграфиялық гүлдестелер және де батыс, оңтүстік, солтүстік, шығыс порталын ары қарай менің әріптесім Бейсенбек Қуаныш жалғастырады. Ал сөз кезек сізге. Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Сіздермен біз қазір кесененің сыртқы қабырғаларынан онда ою өрнектерден жазулардан мағлұмат береміз. Яғни кесененің сыртында қаптама кірпіштердегі ою өрнек жазулардың бәрін үш бөлікке бөліп қарастыруға болады. Яғни ең жоғары жағындағы эпиграфиялық фризде кәдімгі өздеріңіз көріп отқандай арабша жазу, бұл Құран Кәрім, Алланың кәләмі. Ортаңғы бөлікте яғни бір қараған адамға ой өрнек болғанмен қанық түстес көк түсті кірпіштің ішіндегі жазу, яғни олардың барлығы да арабша жазу. Енді жоғары жақтағы кәдімгі Құран Кәлемді Анғам сүресінің 59-63 аятқа дейін жазылған, онда қазақшасы былай делінген: аса мәртебелі құт берекенің иесі Алла, көместің кілттері оның өзінде, оны ол өзі ғана біледі. Бір жапырақ түссе де Алла оны біледі, және сендерді түнде өлідей ұйықтатады, күндіз қайта тірілтеді деген аят берілген. Және де анау ортаңғы бөліктен төмендегі
Таскенереге дейінгі аралықта Аллаху Рабби Мухаммед Наби деген сөз осы батыс қабырғасына толығыменен берілген бір қанық көк төртбұрыштың ішіндегі бір ғана жазудың өзі сол мына қабырғада бірнеше мәрте берілген. Яғни кесенен сыртында қабырғада жазуларды негізінде танымдық жүйе деп аламыз. Яғни бұл жерде асқан шеберлік жатыр. Барлығы да кесененің сырт көрінісінен бір қараған адамға алыс жақынды болсын. Мына Алла Құдайды есесіз еске алатындай дәрежеде, өткені кесене құрылысы бой көтерген күннен бастап бұнда жер-жерден адамдар ағып зират жасай бастады. Яғни Алла Құдайға алақан жайып дұға жасады. Алақан жайған пенделерінің дұға тілектерін жаратушы Жаппар иеміз осы әулиенің құрметі үшін қабыл етті. Ендеше мына қабырғаға төменгі жақтағы Аллаху Рабби Мухаммед Наби сөзі неге соншалықты көп жазылды деп айтсақ, дінімізде иманға келу деген бар. Ең бірінші Аллаға басыру үшін иманға келесің, онда ля иляха илалла Мухаммад расул калимасын айту шарт негізінде. Ал мына қабырғада өте сол сөзді жеңіл оқыған адамға қарапайым тілде түсінікті болу үшін берілген. Аллаху Рабби Мухаммед Наби, Алла ием Мухаммед пайғамбарым. Яғни осы қабырғада толығыменен танымыл жерде адам баласы бұл өмірге келгенде басты мақсат негізінде ол жаратушы хақты тану. Құдси хадистің өзінде де айтады негізінде: «Ей Алланың, адамның баласы, сені мен маған құлшылық ету үшін жараттым» дейді. «Құлшылық ету үшін ғана жараттым» дейді. «Басқа еш нәрсемен алаңдама, күнделікті ырзығыңды несібең мен саған бөліп қойдым» дейді. Сол сөзді «Ля иляха илалла Мухаммад расул калима» сөзін өте жеңіл түрде осы қабырға берген деп айтып кеттік қой. Пайғамбарымыз Мухаммед Алланың оған сәлемі болсын айтады: «Ля иляха илалла Мухаммад расул калима» сөзін өте көп айтыңдар дейді. Өйткені ол Алланың ашуын басады дейді. Алланың ашуын басады дейді. Ендеше сол сөзді өте көп айтқан адам жүрегінде бір жылылық ұялайды. Жаратқанның жаратқандарына зәбір бермейді, қиянат жасамайды. Енді Алланы танып барынша мейлінше кемел деген адам, яғни Аллаға алақан жайып дұға жасайды. Ол дұға жасағанда бәріне кесененің қабырғасындағы жазулардың бәрі рет-ретімен келді. Осы батыс қабырғада танымдық жүйеде Алла мен адам баласы бұл өмірге келген кездегі өзінің құдайын тану, Алланы тану. Енді кесененің солтүстік порталында сол пенде менен Алланың арасында байланыс деп алуға болады. Енді күнделікті адам өміріндегі тұрмыс тіршілікті істеп жатқан атқарылатын әрбір жұмысты, тіпті әжетханаға кіріп шыққан кездің өзінде де әрбір амал әрекеттерді Алламен байланыстыру, яғни бұл осы қабырғаға да тән, дініміз шариғатқа да тән. Яғни мынау айта кететін контрафорс, кесенені салдырған кезде Әмір Темір көреген әрбір нүктесіне, ондағы жасалған әрбір қаланған кірпішке, қабырғаға жете мән берді. Қабырғаларының қалыңдықтары 2 метрден бастап 4 метрге жететін кесене қабырғалары қаншама уақыт, қаншама ғасыр табиғаттың тылсым күшіне төтеп берсе де, мынау адамның озбырлығына қабырғасы мүжілген кездер болды. 1864 жылдары Қоқан-Қан тұсында патшалы Ресей Верёвкин мен Чернаев деп аталады негізінде. Солардың басқаруымен зеңбірекпен батыс қабырғадан атылған кезде бір 11-12 жеріне зардап шегіліп, кейін кесененің қабырғасы құлап қалмау мақсатында осы тіреуіштер қайтадан құрылды. Енді кесенедегі жазуларға оралайық. Кесенедегі қабырғадағы жазулардан мынау бір қараған адамға мынау кесененің қабырғасындағы мұнараның жанындағы мынау төрт бұрышты ойық тұрған қабырғаның жанында жазу Мұхаммед сөзі 2 мәрте қайталанады. Мына жерде 1, 2, 3, 4, 5 мәрте берілген. Яғни Алланың елшісі жайында. Енді мына қабырғада Аллаху Рабби Мухаммед Наби сөзін бірнеше мәрте қайталадық. Жүрекке бір жылы ұялағаннан кейін «Я Алла» деген сөзді айтып кеттім жаңа. «Я Алла» деген сөз мынау кесененің батыс қабырғасы біткен кездегі мынау ұстын тәріздес домалақ үлкен бұрыш тұр ғой, сондағы мынау ақ түстес жазу тұр арада, сол міне «Я Алла» деген сөз. Оның төменгі жағында бір қараған адамға ой өрнек болғанмен «Я Рахман», «Я Рахим» сөздері, оның төменгі жағында «Я Мұхаммед» деген сөздер бар. Бұл жерден айтатынымыз бәрі рет-ретімен кезек-кезегімен адам баласы «Я Алла» деп
жаратушыга Аллахан жайдыма енді оның рахым мен мейірімінен үміт күтеді. Одан кейін бар дуасын жасап болғаннан кейін, яғни Мухаммед пайғамбарымыз Алланың оның игілігімен сәлем болсын. Одан шапағат сұрайды. Енді мына кесененің солтүстік қабырғасына өтеміз. Кесененің солтүстік қабырғасы, бұл жерде кесененің солтүстік қабырғасын Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың көгілдір көк күмбез 52 қатпарлы мозаикадан тұрады. Сол қабырғасындағы қабырхана бөлмесінде күмбездің ойығы бөліп тұр. Қазір біз ыңғайлы жерге барып алайық. Мынау мен кесененің қабырғасындағы жазулар, ойы өрнектер. Енді арғы қабырғада, кесененің батыс қабырғасында адам баласы Құдайды таныды, Алланы таныды. Енді мына жерде күнделікті күйбелең тіршілікте адам баласы алдына мақсат қояды. Сол мақсатқа жету Алламен ғана болады. Қазақта Құдай қаласа деген сөзді өте көп айтады ғой. Құдайға шүкір, Құдай қаласа деген сөз осыдан қалған. Мына қабырғаға соны берген Әл-Абду юдабиру, Алланың құлы жоспарлайды дейді. Ал кесененің мынау қабырхана бөлмесінің ойығында арғы бетінде бізге сол жақ беттегі ойыда мүлік Алланыңкі дейді. Әл-Хадау лиллахи. Бақыт көрсетуші Алла дейді. Одан кейін барып Әл-Хидаяту лиллахи, бақыт беруші Алла. Оны майда-майда клеткалардың барлығы да, яғни Мұхаммед сөздері бірнеше мәрте қайталанған. Мына қабырхана бөлмесін ішкі жанына оралайық. Яғни бұл жерде де бағана мен айтып кеткен Мұхаммед сөзі. Мына 5 үлкен 4 бұрышты ойықтағы айталанған. Мынау міне. Мынау бір қараған адамға ойы болғанмен жете түскен адамға, зерттеген адамға Мұхаммед деген жазу ұнарда 5 мәрте 2 жақтамада ойы. Мына Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың қабырханасының ойығы, мына жерде ақ түсті жазу тұр міне. Ақ түсті жазу. Бұл жерде яғни өсиет сөз жазылған. Бұл өсиет сөзде пайғамбар Алланың оған игілігімен сәлемі болсын, кім өзін таныса, ол Алланы таниды дейді. Міне, кез келген адам баласы Құдайды тануда жеке өзі еш уақытта жете алмайды. Арада осындай әулиелердің салған силсиласы мен бабалардың ізіменен, солардың жасаған жақсы амалдарымен ғана жетеді. Мына жерде де міне кесененің тас кенере мен жоғары бөлігіндегі ойларда әл-мүлкі лиллахи тұр, әл-иззати лиллахи, мадақ тек Аллаға ғана тән, мүлік Алланыңкі деген сөздер бірнеше мәрте қайталанып жазылған. Мына Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың яғни сыртынан қарағанда қабырханасы, онда ой өрнектердің барлығы міне. Енді кесененің қабырхана ойығындағы сол жақ қапталға өтеміз. Яғни сол жақ қапталдың яғни оң жақ беткейінде қабыршада жазуда. Ал бұл жерде мына жазу Әл-Кибрау лиллахи дейді. Ұлылыққа жету Алламен ғана дейді. Жаңа алдымызға мақсат қойдық. Енді соған жету тек Алламен ғана. Былайша айтқанда аңсаған арманға жету Алламен ғана деген сөз. Әл-Бахау лиллахи деген сөз. Әл-Бахау лиллахи, бақилық Аллаға ғана тән. Адам баласы бұл өмірге қонақ. Бақилық Аллаға ғана тән. Енді мына жерде бағана ар жақта Әл-Абду юдабиру сөзінің Валлаху юқадиру сөзі осы жерде орналасқан. Енді мына свастикаға назар аударайық. Бұл свастика ешқандай өзге нәрсені білдірмейді. Осы кесенедегі жазуларға, ой өрнектерге тиесілі ғана деп ойлаймын мен өзім. Өйткені шексіз айналым. Адам баласы жаратушы хақты еш уақытта жүректен шығармау. Жүректен шығармау мәңгілікке деген нәрсе. Яғни енді кесененің шығыс бөлігіне қарай бет алайық. Бұл жерде де бағанағы «Я Алла» сөзі бар. Мынау ұстын тәрдес мұнарада және «Я Рахман, Я Рахим» сөздері бар. Ең төменгі жағында да «Я Алла» деген сөздері бар. Енді кесененің осы шығыс бөлігіндегі жазулардың барлығы енді адам баласының Аллаға деген махаббаты былайша айтқанда. Яғни кесененің батыс қабырғасынан біз Құдайды таныдық. Алла ием, Мұхаммед пайғамбар. Кесененің солтүстік фасадынан біз амал әрекетті байқадық. Адам мен Алланың арасындағы байланыс. Енді мына қабырғадағы адам баласының Аллаға деген махаббаты, оған деген құлшылығы. Мынау бір көк қанық жазудың өзінде субханалла, әлхамдулилля,
сөздері бар, Аллаху акбар сөздері бар. Енді мына жерде мына отырған тор тәрізді терезенің жоғары жағында арабша жазу тұр ғой. Бұл жерде негізінде дүние өлексе, оны итте ғана жит деген сөз жазылған негізінде дүние өлексе. Адам баласы бұл өмірге келгеннен кейін дүниеге жүректі байламау мақсатында жазылады негізінде. Мына отырған дүниенің дейді Алланың құзырында шыбынның қанатындай қадірі болса еді дейді. Алла Тағала өзіне иман келтірмегендерге бір тамшы суда бермей қоятын еді дейді. Сондай мәселеде жазылған негізінде. Кесененің барлық жерінде де көп кездесетін жазу Аль-Мульки Лиллахи сөзі бар. Кесененің мынау біз İlyas Khan ойығы деп айтамыз. İlyas Khan ойығы, İlyas Khan ойығының мынау қанық көк түсті жазу. Мухаммед жазуы, Мухаммед жазуы және де бұл жерде бір кереметтігі сол İlyas Khan ойығының ішіндегі майда-майда нүктелерді көрсетеміз қазір. Ол нүктелерде яғни екі түрлі түспен берілген, біреу қанық көк түспенен, қанық көк түспенен және шамалы жасылда түспен берілген. Мухаммед сөздер нүкте нүктеге бірнеше мәрте қайталанған. Бірнеше мәрте қайталанған. Мынау міне кәдімгі кесененің мұнарасы. Яғни ел басына қандай да күн туса да әулиенің қасында, күлтөбенің басында бас қосқан қазақ жұрты, қазақ атам қазақ елінің ертеңі үшін, елдің іргесін сөгілмеу үшін дұға жасады. Жасаған дұға тілектерді жаратушы Жаппар иеміз Алланың әулиенің құрметі үшін қабыл етті. Мына қасиетті Рамазан айында әрқайсыңыздың жасаған дұға тілектеріңізді, ел үшін, жер үшін жасаған дұға тілектеріңізді жаратушы Жаппар иеміз мынау әулиенің құрметі үшін қабыл еткен болсын. Мынау ендігі кесененің экскурсия барысын ішке қарай алып өтеміз. Менің әріптесім мынау Абдрасил Берікбай ары қарай жалғастырады. Құлақ қойып, зейін қойып тыңдағандарыңызға алғысымыз шексіз. Ал береке. Ассаламу алейкум, видео көрермендер. Бүгін біз Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің қабірхана бөлмесімен танысатын боламыз. Қазір мына Қожа теңдесі жоқ сәулет құрылысы болып табылатын Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің ішіне кіріп отырмыз. Жалпы кесене 35 бөлмеден тұрады. Мұнда қазір қазандық бөлмесі реставрация жұмыстары жүруде. Алдарыңызда көріп отқандарыңыздай, мына қазір біз қабірхана есігі мен Қожа Ахмет Яссауидің қабіріне кіретін боламыз. Қабірхана бөлмесіне кірместен алдын 14-ші ғасырда жасалынған дауысын ямай қалды. 14-ші ғасырда жасалынған жәдігер осы күнге дейін сақталынып келген қабірхана есігі. Шет жағы құрсауланып жасалған, яғни құрсаулы қабірхана есігі деп аталынады. Құрсаулы деп айтылған себебі шеттері темірмен көріп отқандарыңыздай құрсауланып жасалынған. Жалпы есік үш бөліктен тұрады. Үш бөліктен тұрады. Есікті жасаушы шебердің есімі Сафар. Енді көрінбей. Есіктің зер сарып қарасаңыздар алтынмен және де күміс жазулармен, сулс және куфи жазулармен Құран аяттары және хадистер жазылған. Бұл жерде сыртқы құрсауындағы, яғни темір құрсауындағы жазуда пайғамбар ол кісіге Алланың рахметімен сәлем болсын айтты. Ей мүлік иесі, Алла сен кімге қаласаң мүлік бересің. Намаздың уақыты шықпай тұрып намаз оқуға асығыңдар. Өлім келмей тұрып тәубеге келуге асығыңдар. Еркекке және де әйелге
namaz oku farz ekendigin dünyada si kürmet baylık benen bolsa ahirette siğa bölünü тәубемен келеді. Және де мына жоғарғы картушта байқап отсаңыздар, ою өрнектермен және де өсімдік тектес жапырақтармен ойылып ортасында жазуда Алланың есігі есігінің алдына келіп сұрағанға беріледі деген жазу жазылған. Және де байқап отсаңыздар, екі kola, alka men aşekeylengen birinde Allah'ın körkem esimleri ya Allah, ya Rahman, ya Rahim sındı esimleri yazılgan bolsa ekinşinde Farsı tilinde osındagı jasagan şeberdin jağı özünün siyga tartkanın osında siretini jasagan turalı yazılgan. Есікке зер сарып қаласаңыздар, ағаштан үш түрлі ішіне бөліктен ойылып жасалынған күміс және де піл сүйектерінен байқасаңыздар, мен піл сүйектерінен әшекейленіп күміс тас күмістермен металдармен бағалы металдармен әшекейленіп жасалынғанын байқауға болады. Ортаңғы есікте бөлігінде құтты болсын деген жазу жазылған және де геометриялық медальондармен әшекейленген. Қабырханаға кірместен оң жақ қабырғасынан Құран Кәрім аятының 112-ші сүресі Ихлас сүресін көруге болады. Мұнда Алланың бірлігін, оның мұңсыз еш нәрсеге мұқтаж еместігін және де барша жаратылыстың оған мұқтаж екендігі жазылған. Жоғарғы қабатында қабырхана есігінің жоғарында ос кесенені тұрғызуға әмір берген әмір темір ибн Торғай, яғни әмір темірдің бес атасының шежіресі жазылған және де оған құттықтау сөздері жазылғандығын, оның патшалығының мәңгілік болу жөнінде жазылып кеткен. Сол жақ қабырғасында өткенде айтып өткеніміздей, исламның алғашқы шарты боп табылатын кәлимай шахадат, ля иляха илалла мухаммаду расулуллах, яғни Алладан басқа тәңір жоқ, Мухаммед оның елшісі деген жазу жазылған. Амына жоғарында тұрған көпшіліктің, яғни бұны найза деп шатастырады. Негізгі бұл Әмір Темірдің осында Қожа Ахмет Яссауиға кесенесіне сыйға тартқан туы. Ұзындығы 8 метр, мына басындағы лауха қойылған, салмағы 5 килограмм. Жоғары жағына қарасаңыздар, қошқар мүйізі оюменен әшекейленген. Онда екі жағынан қарағанда Алланың Аллах деген жазу жазылған. Және де бұда да кәлимай шахадат және таухид жазылған. Және де төрт халифа сахаба Абу Бакр, Омар, Осман, Али радиаллаһуларының есімдері жазылған. Енді қабырхана бөлмесіне кірейік. Мына қазір қабырхана бөлмесінің ішкі есігі, бұл да өте әдемі етіп жасалынған. Мына қарасаңыздар, піл сүйектері, күміс және де өсімдік тектес ою өрнектер бұл жерде де қолданылған. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі тұратын үлкен алып құрылыс.
Sol kesinenin solтүстігінде орналасқан қабырхана бөлмесі, бұл кесененің ішіндегі толығымен аяқталған, яғни ең әдемі бөлме болып саналады. Қабырхана бөлмесімен таныспастан алдын Ахмет Яссауи бабамыздың өмірімен қысқаша таныса өтейік. Қожа Ахмет Яссауи жергілік қабірінің үстіне зәулім кесене тұрғызылған Қожа Ахмет Яссауи түркілердің әулесі, сопылық бірлестіктің негізін салушы, дін таратушы, әзіретті сұлтан, яғни әулелердің сұлтаны деген атқа ие болған. Оның Дивани Хикмет атты еңбегі бүкіл түркі дүниесіне таратылған. Қожа Ахмет Яссауи бабамыз, яғни Шымкент аңыздарға сүйенер болсақ, Шымкент қаласынан 15 шақырым қашықта орналасқан Сайрам елді мекенінде дүниеге келген, Сайрам қаласында. Хазинат Әл-Асфия атты қолжазба шығармада, қолжазба кітапта келетін мағлұматта Қожа Ахмет Яссауи түркілердің шайхы болған Арыстан баптың өзіне бала кезінде ілікті. Қожа Ахмет Яссауи Арыстан баптан тән және де рухани білім алған. Сонымен қатар оның қызметінде жүріп көп нәрсе үйренген. Қожа Ахмет Яссауи бабамыз қайтыс болғаннан кейін осында, яғни Ясына жерленген. Жалпы Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың өмір сүруі жайында ғалымдарда екі түрлі айтылады. Бірінде 11-ші ғасырда дүниеге, 12-ші ғасырда өмірден озған десе, бірінде 12-ші ғасырда кеп 13-ші ғасырдың басында дүниеден озған деп жатыр. Бірінде біздің, яғни хиджри жыл санауы бойынша бір ғалымдардың пікірінше 562-ші жылы милади, грегориан күнтізбесі деп жатамыз ғой. Онымен есептегенде 1166-67 жылдары дүние салды делінеді. Бұл кесенені 1928 жылы зерттеуші массоның осында 12-ші ғасырдың өзінде кесене болғандығы айтылады. Және де өнертанушы Мянковскийдің осындағы кесенені, яғни бұрынғы 12-ші ғасырдағы кесененің қыштарын зерттеп, сондағы өсімдіктерінің де мәдениетін зерттеп, бұл қыштардың 12-ші ғасырдың екінші жартысына тән екендігін айқындайды. Бұл дегеніміз жаңа екінші ғалымдардың мәліметі бойынша 1166-67 жылы дүние салды дегенге жақын келеді. Және де мына солтүстік мына қабырғаны, яғни қабырғаны 1957 жылдың қазан айында реставрациялық жұмыстар жөндеу барысында осында 12-ші ғасырдың кесенесі табылғандығын байқауға болады. Яғни Қожа Ахмет Яссауи бабамыз 12-ші ғасырда қайтыс болғаннан кейін басына кішігірім екі бөлмелі кесене орналастырған. 14-ші ғасырда Әмір Темір көреген осы зәулім кесененің тұрғызуға әмір беріп, осы үлкен кесенені тұрғызған, осы қабырхана бөлмесіне ерекше сән беріп тұрған, мына өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай, алдарыңызда жасыл түстес, жасыл түстас, яғни қабырхана, қабыртасты байқауға, қабырхана, қабыртасты көріп отырсыздар. Әмір Темір 14-ші ғасырда арнайы Индиядан алдыған құрамалы нефрит тектесі, яғни серпентит деп аталады. Құлтастың атауы шеттеріні байқасаңыздар, жоғарыда келетін сталактиттердегі, күмбезде келетін сталактиттерінің ою өрнектерін байқауға болады. Жалпы қабыртастың биіктігі 1 метр 85 сантиметр. Жоғарғы, төменгі қабаттарын қарасаңыздар,
ağaç, ağaç ben korşalıp şetleri temir kursaularımdan kursaulanan. Sonmen atama tümün kötelgün 4 buruşta kabırının canına Koca Ahmet Yassay babamızdın yani ağızlar boyunca Cubayı jillengen delinir. 4 buruşta kış yani plitalar bu kişiye 1992'den 2000 yılındağı osındağı Türkiye memleketin Türklerden restaurasyon jasağı barısında ağıstırılgan kış tasları negiz bu jerde 8 buruşta tasları, kış tasları bulan. Al munda kesenenin sol sıcağınan yani sırtkı bölümünden kiretin sırtkı esik sırt jaqtan kiretin esik ornalaştırılgan. Кесенеге жалпы Әмір Темірдің осы кесенені тұрғызуда осында келушілердің, зиярат етушілердің аяқ асты етпеу үшін екі дәліз жасағандығын өзінің өсиет намасында жазып кеткен. Қарап отырсаңыздар, екі жағынан екі панжара қойылған. Осы панжара арқылы келуші зияратшылардың осында зияраттарын жасап, өздерінің Құран аяттарын оқып, дұға жасап, Алладан тілектерін тілейтін болған. Қазіргі таңда да адамдардың кіруіне сол себептен рұқсат етілмейді. Бұнда тек қана осындағы үлкен ғалым жағы ғұламаларға және де осының ішіндегі шырақшылардың ішіне кіріп тазалауына ғана рұқсат етіледі. Кесененің қабырхана бөлмесінің төменгі жағына қарасаңыздар жасыл майөлікті плиталармен қапталған. Бұл жасыл дегеніміз пайғамбарымыз Расулла саллаллаһу алейхи саламның, яғни бізде айтып жатады ғой, мұсылман түстес деп. Пайғамбарымыздың өте жақсы көрген түсі, сондықтан осындай жерлерде осы жасыл менен қойылған. Бұл жердегі шеберлердің сондай шеберліктерін, яғни 14-ші ғасырда басқа бөлмелерде кездеспейтін оригинал деп жатамыз оны, түпнұсқа. Майөлікті плитканы көруге болады. Жасыл ішінде сол кездегі жарық пенен сәулемен шағылысқанда ішіндегі алтынмен әсемделген, яғни өрнектелген ой өрнекті байқауға болады. Бұл дегеніміз сол кездегі ұсталардың шеберліктерінің яғни дамығандығын көруге болады. Сонымен қатар мына айналдыра төменгі қабатында жақтаушасында өсімдік тектес яғни оюлармен өрнектелген. Бұл оюлардың біздің яғни ғұрпымызда өсіп өнудің, көгеріп өсіп өнудің символы ретінде София Такыбаева апайымыздың өзінің көгілдір күмбезінің құпиясы атты еңбегінде осына ашықтап кеткен. Бұл жерде қарасаңыздар, жылан көз оюлармен әшекеленген. Бұны әрқайсысын жеке-жеке ойып, ішіне ойықшаның ішіне ойып, орналастырып отырған. Осындай оюды қабырхана бөлмесінің төменгі жағында бүкіл жеріне байқауға болады. Жоғарғы жағында міне екі қабатты қабырхана күмбезі, 52 қатпарлы күмбез деп жатады. Диаметрі 10 метр. Бұл күмбез қазандық бөлмесінде және де осы қабырхана мешітхана бөлмесінде кездеседі. Бұл сол кездегі жаңағы айтып өткеніміздей ұсталардың шеберліктерін байқауға және де мына дыбыс шығару өте әсем, яғни бұндай кеп Құран оқыған кездегі эхо деп жатамыз ғой, соның өте керемет шығатынын байқауға болады. Жоғары жақтардан мына жоғары жақтарында жарық түсіретін
терезелер орналастырылған. Жақындатып көрсетіп берейін. Осында күннің сәулесі түсіп осы бөлмеге ерекше жарық беріп тұрады. Кесененің іші күмбезі қандай әдемі болса, сыртқы жағы да сондай керемет етіп жасалған. Онда да жаңағы ұстаның есімі жазылған. Құран аяттарынан қысқаша мәліметтер берілген. Көріп отқандарымыздай міне. Жаңа айтып өткеніміз, бұл жерде кесененің қабыртастың жақындап көрсетейін ішіне. Байқасаңыздар, құрамалы. Яғни бұл жа кезінде мүжіліп сынғандығын байқауға болады. Осындай реставрация кезінде осындай тастың табылмау депсек те бола ма, қалай өзі? Өзінің оригинал, яғни түп нұсқа тастарын өзінің, яғни жерімдеп, клейлеп қайта өзіне жабыстырылған. Шеттері әдемі оюлармен әшекейленген. Темір құрсаулар, жабайқа өтсеңіздер, мені көріп отырсаңыздар болады. Ендігі және де мына қабырхана бөлмесінің, қабырхананың айналдыры 14-ші ғасырда Әмір Темірдің осында сыйға тартқан қол ақшырағдандары қойылған. Қазіргі осы жерде бұрын кезек 4 шырағдан қойылған. Ары қарай сіздермен экскурсияны әріптесім Орынбек Уәсем жалғастырады. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, баршаңызға қайырлы күн. Сіздерге үлкен Ақсарай бөлмесімен Абылай хан дәлізін мен таныстыратын боламын. Қабырхана бөлмесінің оң жағында орналасқан дәліз Абылай хан дәлізі деп аталады. Өйткені бұл дәлізге қазақтың ұлы ханы, біртуар ханы Абылай хан жерленген. Абылай ханның сүйегі жөндеу жұмыстарының нәтижесінде осы дәлізден табылып Алматы қаласына жіберіледі. Онда қазақтың ұлы антропологы Оразақ Смағұлов Мәскеудегі Герасим зерттеу институтымен бірлесе отырып, бас сүйегі арқылы Абылай хан екендігін зерттеп дәлелдегеннен кейін 1999 жылы 3 маусым күні ас беріліп осы жерге арулап қайтадан жерленеді. Алдарыңыздағы құлыптасты елбасымыздың пәрменімен Абылай ханға арнайы жасалынған құлыптас қара гранит. Бұл құлыптаста Абылай ханның шежіресі берілген. Шежіре бойынша Абылай хан Шыңғыс ханның 18-ші ұрпағы және де Мағжан Жұмабаевтың бір шумақ Абылай ханға арнауы берілген. Абылай хан қазақ тарихында жоңғар шапқыншылығына қарсы 300-дің басын қосқан ұлы хан ретінде қалған. Абылай ханды 1771 жылы осы Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің алдында қазақтың 300-нің игі жақсылары жиналып, ақ кезге көтеріп, қазақтың ханы етіп сайлаған. Абылай ханның өзінің құлыптасы сақталынған. Бұл құлыптасты Абылай хан дүние салғаннан кейін Бұхар жырау арнайы Самарқандтан алдыртқан. 18-ші ғасырдан сақталынған құлыптас тарихта айнатас деген айна сияқты жарқырап тұрған мәрмәр тас. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі қазақтың игі жақсылары мен әулие әмбелері жерленген қасиетті пантеон болып саналады. Қазіргі бүгінгі таңда 214 тарихи атап айтқанда қазақтың 21 ханы, 57 батыры, 23 биі, тағы жақсыларымыздың жаны осы Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде мәңгілік тыныс тапқан. Құлыптастардың 43-і сақталынған. Құлыптастардың өзі адамдардың әл-ауқатына байланысты қойылатын болған әк тастан, мәрмәр тастан жасалып отырған. 1900
93-99 жылдары Қожахмет Яссауи кесенесінде жөндеу жұмыстары жүргізілгендігі баршаңызға мәлім. Жөндеу жұмыстарының нәтижесінде кесененің әр бөлмесінен, әр дәлізінен табылған игі жақсыларымыздың сүйектері аяқ асты болмасын деген ниетпен 1999 жылы Қышақсарай бөлмесіне өз топырағына арулап қайтадан жерлеген. Үлкен Ақсарай бөлмесіне қош келдіңіздер. Үлкен Ақсарай бөлмесі Қожахмет Яссауи кесенесіндегі көлемі жағынан үлкен әрі маңызды бөлмелердің бірі. Бастапқыда бұл бөлмеге дәруіштер, діни қауым жиналып, түрлі діни тұрғыдағы шаралар өткізілген. Ал 16-шы ғасырдың екінші жартысынан бастап Үлкен Ақсарай бөлмесі қазақ хандарының ақ ордасы қызметін атқарған. Бөлменің экспозициясымен таныстырудың алдында сіздерге Түркістан қаласының тарихын қысқаша айтып өтсем, Түркістан қаласының тарихы мен екі қаланың тарихы етене тығыз байланысты, оның бірі Шауғар Шойтөбе, екінші Яссы Күлтөбе қалалары. 4-5 ғасырларда Шауғар қаласы осы өлкенің әкімшілік орталығы болған, оған көптеген қалалар мен қоныстар, тіпті Яссы қаласы да бағынған. Ал 12-ші ғасырда Яссы қаласына ислам дін таратушылардың бірі, сопылық ілімінің негізін қалаушы Қожахмет Яссауидің келуімен Яссы қаласының мәртебесі артып, өлкенің орталығына айналады. Міне осы Яссы қаласының сыр бойындағы қалалардың ішінде экономикалық, саяси, рухани айрықша орны айрықша болды. Сол себепті бұл қала үшін көптеген хандықтар мен ұлыстар үздіксіз соғыстар жүргізіп отырды. 16-шы ғасырдың екінші жартысында Еңсегей бойлы ер есімнің тұсында Түркістан қаласы қазақ хандығының құрамына толығымен енді. Осы тұста жаңа атауға Түркістан, яғни түркі халықтарының рухани орталығы атауына ие болды. Осы кезде Есім хан Түркістан қаласын өзінің астанасы етіп жариялады. Есім ханның бейіті Қожахмет Яссауи кесенесінен оңтүстік батысқа қарай 40 метр қашықта орналасқан 17-ші ғасырдың құрылысы. Өкінішке орай бұл құрылыс біздің күнімізге қиранды күйінде жеткен, күмбезі сақталынбаған. Алдарыңыздағы хан ордасы Қожахмет Яссауи кесенесінен батысқа қарай 300 метр қашықта орналасқан 17-18 ғасырлардың құрылысы. Тарихи деректерде Ерофееваның еңбектерінде Түркістан қаласында 18-ші ғасырда екі ханның билік құрғандығы, яғни Әбілмәмбет пен Сәмеке ханның ұлы Сейіт ханның қаланы екі бөліп басқарғандығы айтылады. 2011 жылы жүргізілген археологиялық зерттеу жұмыстарының барысында осы хан ордасында Тәуке хан, Қайып хан, Болат хан, Әбілмәмбет хандардың мекен еткендігі белгілі болды. Алдарыңыздағы 2008 жылы жүргізілген археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесінде табылған хан ордасынан табылған керамикалық ыдыстар, хан әулеті тұтынған бұйымдар. Сонымен қатар алдарыңыздағы ескі Түркістан қаласынан Яссы Ақша сарайында соғылған мыс теңгелер. Бұл теңгелер 16-18 ғасырларға жатқызылады. Жалпы бұл теңгелер орта ғасырларда Түркістан қаласында сауданың, қолөнердің қарқынды дамығандығын көрсетеді. Алдарыңыздағы теңгелер Яссы Ақша сарайында соғылған. Байқасаңыздар, бірінші бетіне Әділхан, екінші бетіне Яссы қаласы деген нақшы келтірілген. Әділ ол ханның есімі емес, яғни Түркістан қаласын билеген хан әділ болу керек деген мағынада жасалынған. Ер қаруы бес қару демекші. Хан сайлаған уақытта ханға бес қаруын тапсыратын болған. Ол айбалта, қылыш, қанжар, найза, сонымен қатар садақ. Өкінішке орай Әзірет Сұлтан Қорық музейінің қорында хандардың қолданған қарулары сақталынбаған. Алдарыңыздағы қылыш арнайы тапсырыспен жасалынған. Кіші жүздің ханы Айшуақ ханның қылышы таза күмістен жасалынып, асыл тастармен безендірілген. Бұл қылыштың түпнұсқасы Алматы қаласындағы орталық музейдің қорында сақталуда. Үлкен Ақсарай бөлмесіне 17-18 ғасырлардағы қазақтың ұлы 300-нің биі, орта жүздің төбе биі, қаз дауысты Қазыбек би бабамыздың құлыптасы қойылған. Қазыбек би Келдібек ұлы шамамен 1665-67 жылдары Қарқаралы өңірінде дүниеге келеді. Қаз дауысты Қазыбек би заманында Әбілмәмбет, Абылайхан тұсында
халықтың ішкі және елдің ішкі және сыртқы саясатына араласып, ақыл кеңестер беріп отырған ұлы билердің бірі Қаздауысты Қазбек би 1764 жылы Егізбұға тауының етегіндегі теректі қыстауында дүние салады. Қайтыс болғаннан кейін өзінің өсиеті бойынша ұлы Бекболат әкесі қайтыс болған жерге киіз үй соқтырып 4 ай жер қарайғанша денесін сонда сақтаған екен. Қар ергеннен кейін көктем келе денесін өзінің өсиеті бойынша Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне жерлеген. Үлкен Ақсарай бөлмесіне кірген адамның көзіне бірден түсетін зат бөлменің қақ төрінде орналасқан қазақ хандарының тағы. Тарихи деректерде, нақтылай айтсақ парсы деректерінде, Исмаил Шахтың «Арайлы тарих» атты еңбегінде Қасым ханның тағы суреттеледі. Онда Қасым ханның тағы өте үлкен, саф алтыннан жасалынған, төрт бұрышында төрт айбынды жануардың басы, яғни арыстанның, жолбарыстың, Қабылан мен аждаханың басы бейнеленгендігі айтылады. Және де Қасым ханның басында 70 құны 70 мың туман асыл тастармен безендірілген Шыңғыс хан үлгісіндегі бас киімнің болғандығын суреттейді. Налдарыңыздағы тақ осы сипаттауға сүйене отырып жасалынған. Тақтың түсі қызыл күрең түсті, жастық сонымен қатар екі жағында екі бөстік бар. Бұл ханның ыңғайлы отыру үшін, малдас құрып отыру үшін жасалынған. Сонымен қатар Әр бір хан ордасында тудың іліне ол міндетті болған. Енді қазақ тарихында жалпы тарихи деректерде мына Қалмырза Халидің 5 ғасыр атты еңбегінде мына Шығай ханның ұлдарына туылар тапсырғандығы айтылған. Шығай хан ондан сұлтанға ақ ту берген, ал Есім ханның туының түсі қызыл түсті болған. Есім ханның ұрпақтарын қызыл туылы төрелер деп атаған екен. Бұл қызыл туылы төрелер ханзадалардың асыл задасы болып саналған екен. Әбілмәмбет хан өзінің әкесінен қызыл туды емденген, бірақ Абылай ханға көк жасыл ту тапсырған. Әбілмәмбет қайтыс болғаннан кейін қызыл ту Абылай ханға бұйырып, Абылай хан Шығай ханның ұрпағы болғандықтан үш туды да, яғни ақ туды, қызыл туды, көк туды да қоса ұстаған. Кейіннен Абылай хан үш туды біріктіріп, Абылай ханның туының түсі шұбар түсті болған екен. Сонымен қатар хан сарайының белгілі хан сарайына қасқырдың терісі, бұлғының терісі ілінетін болған. Налдарыңыздағы қасқырдың терісі, өйткені қасқыр ол еркін, тәуелсіз, айбынды жануар, сол себепті қасқырдың терісі таңдалып алынған. Сонымен қатар біздің музейіміздің қорында қазақ хандарының дипломатиялық хаттары, яғни хандықтарға, императорларға жазған хаттары сақталынған. Налдарыңыздағы нақтылай айтсақ, Әбілмәмбет, Сәмеке хандардың орыс патшайымы Елизавета Петровнаға бітімгершілік жөнінде жолдаған хаттары. Сонымен қатар Абылай ханның Қытай императоры Цяньлунға жазған хаты, Цяньлунның Абылай ханға берген жауабы. Және де алдарыңыздағы осы Түркістанда билеген хандардың мөрлерінің көшірмелері 17-18 ғасырлардың үлгісінде жасалынған, күмістен жасалынған, нақтылай айтсақ, Тәуке ханның, Әбілмәмбет, Сәмеке, Абылай ханның мөрлері. Және де алдарыңыздағы 17-ші ғасырлардағы Түркістан қаласының сызбасы, Тәуке ханның билеген тұсы, Тәуке ханның мөрі басылған, Мессершмитттің құжаттарынан алынған сызба. Сонымен қатар жаңа айтып өткенде ер қару, бес қару деп налдарыңыздағы айбалта, қылыш, сонымен қатар қалқан, бұлардың барлығы көшірмелер 18-ші ғасырдың үлгісінде жасалынған. Және де музейіміздің қорында көптеген қолөнер бұйымдары сақталынған. Оның ішінде ер азаматтардың белбеулері, қанжары, сонымен қатар өңір жиектер күмістен жасалынып, асыл тастармен безендірілген. Жәйінде алдарыңызда осы Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде жерленген сұлтандардың тізімі, қазіргі уақытта 8 сұлтанның есімдері белгілі. Жәйінде билер институты жалпы орта ғасырларда Тәуке ханның тұсында, Абылай ханның тұсында билер институтының маңызы өте жоғары болған. Тәуке ханның тұсында билер институтының құрамында 800 би болғандығы тарихтан белгілі. Және де алдарыңыздағы
Ағаштан жасалған ағаш ыдыстар 18-19 ғасырлардағы қазақтың ұлттық сусындары қымыз, шұбат құю үшін қолданылған. Налдарыңыздағы тегене, кеселер, саптаяқ жалпы ағаш ыдыстарды жасаудың өзіндік тәсілі болған. Берік ағаш таңдап алынған, және де ағашты әбден суға қайнатып залалсыздандырған. Одан майға салып май сіңдірген екен. Сосын ұстап барып қана қолданған. Сол себепті бұл ыдыстар сусынның тағамның дәмін өзгертпей ұзақ уақыт қолданыста жүрген. Сонымен қатар археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесінде табылған керамикалық ыдыстар 16-19 ғасырлардағы. Және де мына кесененің құрылысы өте ерекше. Кесененің құрылысында бірде-бір ағаш, бірде-бір шеге қолданылмаған, тек кірпіштермен өрілген. Кірпіштері 14-ші ғасырдан сақталынған түпнұсқа, аңыз әңгімелерге орай Түркістан қаласынан 40 шақырым қашықтағы көне Сауран қаласында құйылған екен. Және де бөлмелердің арасындағы дуалдардың қалыңдығы 3 метрден 5 метрге дейін жетеді. Арасында 1 метрге жуық бос кеңістіктер орналасқан, яғни бұл желдеткіштер жүйесі, вентиляциялық шахталар. Сол себепті кесенеде ауа үнемі таза әрі салқын болуда осыған байланысты. Қожақ Медет Сай кесенесінде сақталынған құлыптастар, енді өкінішке орай қазір уақытта құлыптастардың көпшілігі белгісіз, өйткені уақыт өте келе жазулар өшіріліп кеткен, сол себепті кімге қашан қойылғандығы белгісіз. Алдарыңыздағы Дана Бибінің құлыптасы, не қарасаңыздар, бұл құлыптасқа қайшы, тарақ, сонымен қатар айна бейнеленген, яғни бұл адамның әйел кісі екендігін білдіреді, яғни құлыптас. Аңыз әңгімелерге орай Дана Бибі Әмір Темірдің ұрпағы болған делінеді. Құлыптас біздің күнімізге дейін сақталынған. Келесі кітапхана бөлмесі мен мешіт бөлмесінің экскурсиясын әріптесім Асетова Күнсұлу жалғастырады. Сау болыңыздар, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Асен, қалай істей ма? Саламатсыздар ма? Біздер экскурсиямызды бастаймыз. Қазіргі кезде бұл жерде жөндеу жұмыстары қазандық пен дәліз арқылы байланысқан. Мына дәлізбенен өтек, дәлізбенен байланысқан бөлмеге барамыз. Бұл негізі дәліз, Жолбарысхан дәліз дейді. Яғни Яссауидің шәкірті Жолбарысхан Сағадат әулие үш жерде жерленген. Сондықтан да Жолбарысхан дәліз деп атаған. Бұл бөлме заманда атақты, әйгілі кітапханалардың бірі болған. Осы кітапханада көптеген еңбектер, кітаптар сақталынған болатын. Сот ғылымы жайлы, хукуқ, тарих ғылымы жайлы, тарих, адабиат, әдебиет, тип, медицина ғылымдары жайлы түрлі еңбектер сақталынған болатын араб, парсы тілінде. Және де Қожа Ахмет Яссауидің Диуани Хикметі қолжазба. Сонымен қатар Құран кәрім, 12-ші ғасырдың Құран кәрімі осы кітапхана бөлмесінде сақталған болатын. Бұл кітаптар 1936 жылдары ұлттық кітапхананың сирек қорына тапсырылады. Ал енді қалған еңбектер, араб, парсы тілінде жазылған еңбектер, түркі тілінде жазылған еңбектер, бұлар осы кітапханада сақталып тұрды. Сонымен қатар қазіргі кезде мұражай қорында сақтаулы тұр. Мұражай қорында 2,5-нан аса еңбектер бар. Оны оқып, мақала жазып, аударып отырған қызметкерлеріміз бар, ғылыми қызметкерлеріміз. Яғни белгілі бір температурада, полка стеллаждарда сақтаулы тұр. Кітапхана бөлмесін жоғары жағына қарасаңыздар, мен жерде балкондарды көре аласыздар. Бұлар екінші қабаттағы бөлмелер. Негізінде кесенеде 35 бөлмесі бар, екі қабатты. Бірінші қабатында 14 бөлмесі бар, екінші қабатында 21 бөлмесі бар. Сол екінші қабаттағы балкондар түрлі мақсаттарға пайдаланған. Және де
медресе үшін пайдаланған деседі кейбір директор. Екінші қабаттағы бөлмелерді бала оқыту үшін арналған деседі. Ал енді бөлмелердің ішінде мына оң жақта, сол жақта мындай ауа жолдары бар. Бұл жолдар жалпы мына дуалдардың демалуына, ғасырлар бойы кірпіштердің тұруына, дуалдардың демалуына көптеген ықпал еткен ауа жолдары. Яғни осылай салған. Бұл енді шебер жұмыс жағы кесенені салған шеберлердің іскерлігін көрсетіп тұр. Кейінгі көретін бөлмеміз бұл бөлме мешіт бөлмесі. Мешіт бөлмесі қандай керемет, кең, таза. Де жарық бөлме, мешіт бөлмесі. Мешіт бөлмесінің өзін атайып тұрғандай сәжде, яғни Аллаға құлшылық ететін бөлме, Құдайға құлшылық ететін бөлме осы мешіт бөлмесі. Қараңыздар, қандай кең, жап жарық. Жарық болуы жоғары жақта мына күмбезінде пенжерелері бар, яғни терезелері бар, 16 терезесі бар. Бұл Қазақстанда жалпы кездесе бермейтін, теңдесі жоқ күмбез деп айталамыз. Себебі мына пенжерелер арқылы мешіт бөлмесінің ауасы алмасып тұрады. Қаншама халық жиналса да бұл жерде ауа тарланбайды. Яғни жаз мезгілінде салқын, қыста күн сәулесі түсіп тұрады, жарық болып тұрады. Жалпы Қожа Ахмет Яссауиге әулие үшін, Яссауи үшін зиярат етіп келген кісілер осы жерде құлшылықтарын жасап, бес уақыт намазын оқып, жұма сайын жұма намазы оқылатын, жұма намаздан кейін Құран аяттары оқылып, сонымен қатар Қожа Ахмет Яссауидің хикметтері осы мешіт бөлмесінде оқылатын. Ол қаланың бір басынан екінші басына әуен жетіп отырады. Себебі бұл жерде жаңғырық бар. Ол мына жаңа айтып өткен күмбезімізге байланысты бұл жерде үлкен жаңғырығымыз бар. Ал енді мына алдарыңызда тұрған ойық, бұл михраб. Михраб бағыт бағдар, яғни Меккені, қыбланы көрсетіп тұр. Жалпы арабтың харп деген сөзінен шыққан, өзімен өзі адам баласының күресуі, жалпы құлшылық ету керек. Адам баласы алланып танып, Аллаға құлшылық ететін орын. Михраб, ойық. Бұл жерде арабтың сөз қолтаңбасы менен ақ бояулы жазуды көріп тұрсыздар. Бақара сүресінің соңғы аяты аятыл курси жазылған. Аятыл курси берілген. Және ортаңғы мына жазуда, ортаңғы жазуда хафизу аля салавати уассалатил уста деген аят келтірілген. Яғни әр михрабта өзіне тиесілі жазу бар. Яссауи кесенесінің мешіт бөлмесінде осы аят беріледі. Хафизу аля салавати уассалатил уста. Дүниенің тіршілігіне салынып, намаздарыңыз, құлшылықтарыңыз орынсыз, оқылусыз қалмасын деген мағынаны береді. Мешіт бөлмесінде сақталған, сонау 14-ші ғасырдан бері сақталған мына ой өрнекті көріп тұрсыздар. Өте керемет жасалған. Бір гүл екінші бір гүлге ұқсамайды. Және де гүлдердің мына жапырақшалары алтын суымен боялған. Ал енді кейінгі мына көріністі көріп тұрсыздар. Бұл реставрациялық жөндеу жұмыстары жүргізілген кезде жасаған дүние. Жалпы Тайны небесной глазури Софья Такебаева апайымыздың еңбегінде былай деп беріледі. Бұл бояулар негізінде мына плиталар алғашқы плиталарға ұқсатуға болмайды. Жалпы бұл бояуда мына көне бояуда құрамында 30-дан аса химиялық элементтер болған. Мешіт бөлмесі жаңа айтып өткен Жолбарысхан дәлізінен өтіп жатырмыз. Қазандық бөлмесіне шығамыз. Үлкен алып қазанымыз бар осы жерде. Ал енді мен қазір келесі экскурсияны өзім әріптесім Ералиева Салтанатқа беремін. Асхана бөлмесін Салтанат жүргізеді.
Саламатсыздар ма, құрметті тыңдармандар. Біздің экскурсиямыз жалғасуда. Сіздердің алдарыңызда тұрған қазандық бөлмесі, кесенеміздің ішіндегі ең үлкен бөлмеміз. Қазіргі таңдағы жағдайы осылай. Үлкен реставрациялық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Алдарыңызда тұрған біздің 14-ші ғасырдан сақталған киелі қасиеттеріміз. Қазіргі таңда жүріп жатқан осы реставрациялық жұмыстарға байланысты, енді шаң болмасын деп осылай ақматамен арнайы қазанымызды жауып қойғанбыз. Мына биіктігі 39 метрге дейін осылай арнайы құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар, мынау алдарыңызда тұрған есік, бұл 14-ші ғасырдан сақталған, мынау кіре берістегі үлкен қақпа есіктің түп нұсқасы. Бұл да арнайы осылай шаң болмас үшін осылай қорғап қойған. Енді біз сіздермен келесі асхана бөлмесін танысатын боламыз. Бүгінгі музейлер күні, халықаралық музейлер күні мерекесі құтты болсын баршаңызға. Мәдениет саласы дами берсін. Асхана бөлмесіне кіре берістегі дәлізіміз.